Сәлеметсіздер ме? Біз бүгін бес тас ойынын ойнаймыз. Оның мақсаты бізде баланы сабырлыққа, ептілікке, баланың қол моторикасын дамытуға әсер етеді. Біз бүгін бес таспен емес, бес асықпен ойнаймыз. Ойынның шартын түсіндіріп жіберсеңіз. Жақсы, сәлеметсіздер ме? Бес асық, бес тас ойыны бұл анау көне дәуірден бастап келе жатқан ұлттық ойындарымыздың бірі болып есептеледі. Бұл ойынды таспен ертеректе таспен домалақ тастарды жинау арқылы бес таспен ойналса, қазіргі таңда өзіміздің ұлттық ойындарды жаңғырту мақсатында асықпен ойналып жүрген ойындардың бірі. Бес тас ойынының шарты, бұған бес асық аламыз. Бес асықты жерге шашу арқылы ішінен бір асығын жоғарғы бағытта серпу арқылы жердегі асықты қолымызбен жинап алуымыз керек. Жоғарыдағы асықты жерден асық алу барысында қолға алып үлгеруіміз керек. Осы ойынды ертеректе жасөспірімдер ойнаса, үлкендер де қызығушылық білдіріп, үлкендер де ойнаған. Қазіргі таңда бұны өзіміздің соңымызда келе жатқан балаларымыз, іні қарындастар деген секілді жас ұрпаққа үйрету мақсатында қазір өзімізде міне қолға алып жүрміз. Отырған балапандарымызға үйрету мақсатында ойнап көрсетсем. Екінші ойналуы, қайтадан көрсетейін. Екінші ойналуы, екі асықтан жинаймыз. Ары қарай бір асық және үш асық. Келесінде барлық асықты бірге жинап алуымыз керек. Жақынырақ түскені дұрыс болар деп ойлап едім. Жақсы, көрсетуім міне осылай болды. Жақсы, осылай ары қарай ойнай береміз. Сіз де көрсетесіз бе? Міне балалар қараңдар, үйреніңдер. Біреуін тастап, екіншісін көтереміз. Біреуін тастап, екіншісін көтереміз. Мама, да, қарасай, папа, смотри, папа показывает. Смотри, как надо играть.